Assalamu alaikum, ben Yegizimin Yerlan. Biz bugün bir kontener yük tegeli jatırmız. Üstünde bir Kia kabiz. Aslında Toyota Camry. Şimdi iki maşinam alıp kele jatır. Mineke üçüncü maşinamız Yelaman degen jigit Şimkentke qaray. Bar jatır, kuttu bolsun. Maşina özüne buyursun. Mine bizdin Bolat деген бауырмыз осы машинаны тауып, сол Еламанға қарай тауып беріп, жеткізіп жатыр. Бұл машинаның бір ұнағаны алдыңғы паралары ресторан көтіреп, артқы парасы да. Міне мынау соңғы машина, төртінші машина. Ақ түсті. Бұл санатта 2019 белый жемшуг. Жағдай өте керемет, қазір айдап көрдім. Assalamu alaikum. Мына басқа санаттардан қарағанда жүрісі кішкене мяқ болып келеді екен, жақсы сақталған екен. Өйткені аукционның өзінде бұл машинаны сапалы мықты дедім. Ішінде пуш старт, родной монитор, орындық және рульдік сит. Осы колестерде ше комплектация қызық болып келеді да. Круиз контроль, пуш старт, патогрек руль барлығын қояды да, мына жерін полшеден қоймаған ше. Өзі кеше мен аукционда көрдім, пуш старт монитор бәрі бар, бірақ патогрек руль, патогрек сиденье жоқ ше. Шат қызық, енді олардың ішінде жағсаңдап жүрісі барлығы мықты екен. Тапты. Мінекей ағайын, Қазақстанға бүгін үш контейнер жүктеліп жатыр. Қазір жылдың аяғы, тез-тез машинаны алып жүктеп жатырмыз. Екі контейнер азармен кетті, Ақтөре оны барып жүктеп несеп қойды. Ал мына үшіншісі Камри, бұл Астана қаласына кетіп бара жатыр. Мынау Камри таза, сосын мынау не бар ғой, үстіндегі Kia Carpet көлігі Болат бауырымыздың танысына кетті. Мінекей көліктердің барлығы осылай елімізге жүктеп жатыр. Мінекей күні санатта бензин 2 литрлігі, бұл рестайлинг болып паралар болып келген алды жағында және арт жағында. Санатта көліктері де және Kia Carpet көліктерінің екеуінің мынау ходовкасы, моторы барлықтары бірдей болып келеді. Мінекей жүрісі барлығы әдемі. Түрі де мына былтырғы санаттан қарағанда осының да түрі әдемірек болып келеді. Мінекей ағайын, елімізге бүгін таң азанмен екі контейнер жүктелді, 8 көлік және мынау соңғы үшінші контейнер жүктеліп жатыр. Мінекей қазір күн салқын болғандықтан сырттағы осындай салқын орнып келіп жатыр. Ағайын бауырлар, мінекей жылдың аяғына да біз соңғы контейнерді қараша айының 30-ына жібереміз деген ойда болғанбыз, бірақ қазір контейнеріміз Қытайға барып кішкене уақытта задержка болып қозып жатыр. Енді Қытайдағы проблемалар, енді бірінші веранға түседі, екіншіден Қытайда кішкене су басты деп жатыр кейбір жерлерде. Сол себепті пойызды жүретін орындарға келесіге ауыстырып, контейнердің барат уақыты 10-15 күнге тағы да созылып жатыр. Сол сіздерге ескерте кетейін ағайын бауырлар, біз енді соңғы контейнерді Алла қаласа келесі аптаның аяғына жүктейміз. Сол жұма күні немесе суббота күнге жүктейтін боламыз. Ал енді одан кейінге тапсырыс беретін кісілер болатын болса 2019, 20, 21 шыққан көліктерді жіберетін боламыз. 2021 дегенім ол не деген сөз? Қазір Кореяда Kia Sorento машина шығып қойған, одан кейінгі Kia Carnival көліктері шығып қойған, сосын тағы да біреңіз сараң көліктер 2021-ге арнап шыққан көліктері бар. Соны алатын кісілер болса, оларды да біз келесі жылға жіберетін боламыз. Ал енді осы уақытқа дейінгі бізге сеніп тапсырған кісілерге үлкен рахмет, басымды ием. Себебі біз мынау Кореяда орналасқанбыз, енді сіздер Қазақстандасыздар, ортада ешқандай мысалы кейбір кісілермен договор болмайды, жұмыс бір адамға сеніп
компания акча салып өтө кыйын. Сол себепте силерге сеним арткандарыңызга үлкен рахмет. Одан кийинге биз энди ошол жактан казак болуп өзүбүзгө чет элде жүрүп, ошо көптөрдү өзүбүз айдап көргөндүктөн, устап көргөндүктөн элибизге жиберсек деген ойдо болдук. Ол бизге өтө кыйынга түштү, бастамасын сайлауга баштады. Ал бирок YouTube арнасына чыкпаган, биз билбейтин 20-30 казак бар, өзбек бар, кыргыз жигиттери барлыктары айнап жаткан адамдар көп экен. Солардын баарынын информацияны жыйнап, одан кийинки сайлауга жана мен YouTube арнасына чыгып кеттим. Ал эле Instagram аркылуу жүзөтүн башка дагы жүзөтүн адамдар бар. Эң башысы кай жактан алсаңыздар да жакшы көлүк Кореянын көлүгү бүйрсүн. Алган темир тулпарларыңызды ийгиңиздер, миңиңиздер. Энди казакта сөз бар го, көлүктөрүңүз толсун, өмүрлөрүңүз болсун дейбиз. Мынакей энди ошо казенде жүктөп жатыр. Капсыз берет сиздер коркпой заказ бере бериңиздер. Мен энди тагы да сиздерге басым деп кетип сурайм. Мен кебир кисилерди көп кисилерге азыр жылдын соңуна турганы көтөрүп жооп берүүгө шамам келмей жатыр. Мен эгизим номерин калдырдым, тагы да бир эки баланын номерин калдырдым, кайта камеры сурайтындарга. Барлыктарына солар эл кило. Солардын барлыктарына кабыл алсаңыздар болот. Мен эгизим номерин басып калдырдым. Маган да SMS менен жаза бериңиздер, мен де бере берем. 10 адамдын нактты ичинде болот керек. 2 адам шарт. Мен өзүм накт алатын адамдарга айтам. Борум Нурлан, осындай киши накт алатын адам бар. $600 салып койду деп алдын ала айтып отурам. Сол кисилерге биз көлүк карайтын болот. Сосын кээбир кисилерге да көлүк таба алмай жатырбыз. Ошол жагын кечим сагыз экенде Kia Carpet көлүгү элибизге өтө сурансыз ээ болгондуктан Кореяда бүтүп калып жатат. 2019'un көліктері Kia Carpet Sonata Grandeur көліктері декабрь 90 айында сұранысқа иесі болашақта аз болады. Сол кезде көп көліктер аукционда, дилерде шыққан кезде сол жақтан шетіп жүріп, таңдап жүріп сіздерге жақсы көлік жібереді. Ал мінекей қазір кетіп жатқан көліктердің иелері бірінші болып жүктелген Kia Carpet көлігі Мейіржан Шымкент қаласы. Одан кейінгі көлік жүктеген көлік Toyota Camry көлігі. Ол кісінің аты Шыңғыс ағамыз, Астана қаласына кетіп бара жатыр. Одан кейінгісі Санатта көлігі Ақсу. Ақсуда Адрет бауырымызды алып жатыр, 2 литрлі бензинді. Және соңғы газ, Санаттасы Замосе газ. Ол Еламан бауырымызға, Шымкент қаласына. Вот бауырымыз бүгінгі 2 көлік жіберді. Тіпті көліктер аман есен елімізге жетіп, иелеріне тапсырылсын. Келесі тапсырыс беретін кісілерге сізге де жақсы көлік бұйырсын ағай. Біздің каналымызға тіркеліп, қоңыр шалып басып қойыңыздар. Осындай керемет видеоны бірінші көретін боласыздар. Келесі видеода жолыққанша аман сау